Arma ardaqtağayın, qayırlı kün, qadırlı körermen. Töl arnanın tikile eferinde Kün Şuaq bağdarlaması, efer tizginde Kün Şuaq Jami. Bisembi günleriniz berekeli bolsın, aldağı bir saat köleminde äwizdi ən, köteringi köngülkey, sırlı suhbat ısınatın bolamız. Қымбатты көрермен, өңіріміздегі Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығында Қадыр Қазына жобасы аясында түрлі тағылымды шаралар өтті. Солардың бірі Бұлбұл бағы атты облыстық сазгерлер байқауы болатын. Бүгінгі студиямызда дәл осы байқаудың қатысушылары және ұйымдастырушылары толық ақпарат білу үшін өздеріңізді жақынырақ таныстыра өтейін. Донеділ Қажымов, әнші, композитор, сондай-ақ Әйгерім Шотпанова, Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығының әдіскері. Елжас Мағзум, Бұлбұл бағы сазгерлер байқауының жүлдегері, сондай-ақ менің жанымда Әділбек Сүлейменов, композитор және дәл осы Бұлбұл бағы сазгерлер байқауының жүлдегері. Қош келдіңіздер, алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп, Күн Шуақтың төрінен табылғандарыңызға көп алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымыздың басын дәл осы керемет шараның ұйымдастырушысы ретінде Әйгерім Адаққызы өзіңізге берсек. Қайырлы күн баршаңызға. Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың иегері Қадыр Мырзалидің шығармашылығын насихаттау мақсатында Қадыр орталығының директоры Әнуар Серікұлының идеясының жалғасуымен, осылай ұйымдастыруымен Қадыр Қазына жобасы аясында Бұлбұл бағы атты сазгерлер, облыстық сазгерлер байқауы өткізілген болатын. Жалпы бұл сайысқа 21 өтініш түсіп, 20 үміткер қатысты. Солардың арасынан қазылар алқасы саралап, өз жүлделі орындарын берді. Атап айтатын болсақ, бас жүлдеге Ақбасов Ербол Орал қаласынан Қадыр ақынның «Өмір өмір» деген әнін жарыққа шығарды. Екінші орын Марат Тажақаев, білгіңіз келсе қазақты, Қаратөбе ауданынан қатысып, жүлделі орын алды. Және екінші орын «Мың жұлдызы» болса да, бірінші орын Тажақаев Марат болса, екінші орын Ерлан Қуаныш «Мың жұлдызы» болса да деген әнін жарыққа шығарды Орал қаласынан. Және үшінші орын алған Алтынбек Қанатқали және Қуаныш Қисметов. Және арнайы жүлдегерлер, жүлделі орындар берілді. Мағзом Нұрбұлатұлы, Замир Ғұмаров және Күләш Қуанышқалиева деген. Ол қазылар алқасының шешімімен осындай арнайы жүлделі орындар берілді барлығына. Енді мақсаты жалпы байқаудың ақын өлеңдерін жарыққа шығару, жаңа әндерді дүниеге әкелу. Өзіміз мақсатымызға жеттік деп ойлайым. Біраз үлкен дүниелер туды, жақсы әндер жарыққа шықты. Осы өтініш білдірген біздің сазгерлерімізге қандай талаптар қойылған еді? Талаптар енді өз жаңағы репертуарындағы өзінің нелері болу керек. Қадыр ақынның сөзіне. Иә, өлеңінің Қадыр ақынның өлеңіне жаңағы сазбен әрлеу. Әрбір өлеңдерін сазбен әрлеу. Солай ұсыну керек болатын болды. Оны жаңағы сазгер өзі орындайды, яумыса басқа да әнші орындауға жаңағы болатын мәлімделді. Халық арасында бұрын кең таныла қоймаған Қадырдың өлеңдеріне жаңаша өң беру ғой. Басты талап, мақсат. Жалпы осы кештің әділ қазысы болған, осы біздің сазгерлерімізге әділ бағасын берген Донеділ аға өзіңізге сөзге деген берейік. Осындай бағалау барысында не нәрсеге мән бердіңіздер? Не нәрсе болғанда, оның әрбір байқаудың өзінің тиісті тәртібі болады ғой, бірден жазылып қойған шарты болады. Соны сақтайсың, болды, ештеңе ойлап табатын ештеңе жоқ, жазып отыр. Ол алдыменен Қадыр ақынның өлеңіне жаңа ән шығару, әрлеу емес, ән шығару, жаңа шығарма жазу. Ол жаңадан өмірге ән әкелу, міндет түрде жаңағы Қадырдың өлеңі, Қадыр қазынасы болғаннан кейін. Осы талаптарға сай болу керек, сосын оның ішінде міндет түрде ол жаңағы шартында жазылған аранжировка жасалу керек, әрленіп музыкаменен әлгі
жай айта салу эмес, міндет түрде аранжиру. Сосын ол жана тирдей айтылуу керек, өз даусымен, жанды даусымен айтуу керек. Жан плюсовка деген фонограммамен айтуу болмайт. Бул осындай осындай та осыган карадык тартипке. Сосын арине энди ол казылар алкасы деген ол энди ол кай өнөр сайысынын да бир бөлүгү го энди. Бир багалоо керек. Айтпесе ол композитор деген сазгер деген ол баарыбыздын әріптестеріміз, баарыбыз бір қарағанда теңбіз деуге болады. Ал енді біреудің тәжірибесі көбірек, біреудің жаңадан бастап жүр деген сияқты. Сондықтан енді жалпы ән шығару үшін өзің көбірек қорың болу керек, білуің керек біреудің әнін қайталап кетпес үшін. Сол үшін де жаңағы халық әндерінен бастап, халық композиторларының әндерін, қазіргі заманауи әндерді өзің қатарласыңның шығарып жатқан дүниелерінен хабардар болсаң, сонда біреуді қайталап кету екіталай болады. Сондықтан бұл жерде енді нағыз бағасын беретін халық дегенмен жаңа бізге жүктелгеннен кейін өзім сол әркім өзі ешкіммен келіспей, себебі Еркін Нұрымбетов композитор, музыка зерттеуші, дирижер, белгілі үлкен ұжымның басшысы, жаскелен Қайсағалиевті танымайтын қазақ жоқ деуге болады. Осы әсіресе біздің өңірде түгел сонау Қытайдан бері қарай оның әндерін орындап. Сондықтан ол кісілердің жаңағы бағалағанына ешкімнің күмәні болады деп ойламаймын. Әркім өзіміз бағаладық та, сосын қорытындылап келгенде сол қосындысында осындай нәтижеге жеттік. Жаңағы әркімнің талаптарды орындауына қарай әннің жаңағы әрленуі бар, жалпы әннің сөзбенен қабысуы. Жалпы мен айтар едім, сол жерде де оның алдында да естіген кезде бұл өзі идея өте жақсы екен дедім. Себебі жаңа әндер дүниеге мен мынау мен бір Орал әнім сенсің шалқыған деген әнім бар. Ол сөзін Қадыраға көзі тірісінде жазды. Сол соңған болып қалды өзі тірісіндегі. Одан кейін көп ұзамай осы қайтыс болып кетті. Бірақ әнді естіп кетті, жақсы екен деді. Ал бірақ ол Қадыр шығармасына композиторлар оралай береді, ол жаңа әндер туа беретін сөзсіз. Мынандай енді ұйымдастырумен әрине одан да жақсы болады. Но дей тұрғанмен бір ескеретін жайт бар екен. Әттеген ай болмас үшін бұған өте үлкен жауапкершілікпен бару керек. Себебі Қадыр ағамыз көз тірісінің өзінде өзі айтқан, менен өлең сұрайтын әнге композиторлар көп деді. Мен оның бәріне бірдей бере бермеймін, жаза бермеймін деді. Енді кітабынан дайын өлеңнен алып шығарады ғой, шығарып жатыр ғой. Қазір де туып жатыр әндер. Дегенменен ол Қадырдың поэзиясының қадірін түсірмеу үшін, оның бағасын төмендетпеу үшін сол деңгейлес, соған үлкен жауапкершілікпен бару керек деп отқаным сол. Ал енді мынау Қадыр ағамыздың өзінің көз тірісінде сонау осыдан 40 жыл бұрын ән жинағы шыққан екен, Күндер ай деген. Сонда жазады оқыса жаңағы оратория сияқты мынау үлкен шығармаларға, кантаталарға жазған өлеңдерінде есептемегенде тек қана әнге лайықтап жазған 150-дің үстінде өлеңі бар 40 жыл бұрын. Оның бір жағында талай дүние жазылды ғой. Біз осы мына мен білетін композиторлардың, өзім танитын адамдардың шығарған әндерін есептеген бір 50 шақты болады. Ал біз білмейтіні қаншама. Сондықтан ол енді келе беретін дүние. Дегенменен жаңағы айтып жүрдім бардым, жауапкершіліксіз шығара салып Қадыр өлеңін қасиетін кетірмеу керек деген соны ойлаймын мен. Себебі мен мына Қадекеңнің жаңағы осы туралы жазған, жалпы әнменен өлең туралы жазған кіріспесінде былай дейді соңында: ән мен өлеңді өлеңде неке бұзу жоқ, сондықтан олардың бір біріне мейлінше лайықты болғаны абзал. Жақсы өлеңді қорғалатын музыка немесе қорғалатын музыканың болмаса өлеңнің бағын емес соры болатын дүниелер бар дейді. Композитор музыканың, ақындар поэзияның намысы үшін күресуге тиіс. Ал әннің де өлеңнің де
төрөсү, окурман мен тыңдарман. Сонтан жаңа мен да айтып кеткенім, халык кой бағасын беретін, тек қана жүйе емес. Деген менен сол жаңағы дұрыстыққа жақын бағаланды, үлкен жаңа туындылар да дүниеге келген қуанышпен айту керек. Осал дүниелерде бар болды, жасыратыны жоқ. Жүрдім бардым шығарған, я сонда жауапкершілік сарайға айту қатса қою үшін жазылған сияқты дүниелер болды. Енді бір қатар жақсы дүниелер жаңа әрлендіру, аранжировкасы болмай солай орындалған дүниелер де болды. Сол үшін жаңағы бағасы төмен баға алып қалғандар дүниелер болды. Жалпы енді ол қойылған мақсатқа мүддеден шықты деп ойлаймын. Жаңа туындылар келді ғой. Болашақта өте үлкен жауапкершілікпен бару керек қадір шығармаса. Аға, осы бір байқауда өзіңізге ерекше ұнаған қай туынды болды? Сол ерекше ұнаған өлеңдерге жоғары баға бердік. Сол жүлде алған өлеңдер, сол ерекше ұнағандары. Көңіліңізден шықты ғой. Ол жерде жүрі мүшелері бәрі деңгейлес келді. Бағалары. Жақсы, рахмет. Жаңа ағамыз да тілге тиек етіп айтып жатыр ғой. Қадір шығармаларына жазылған 200-ден астам ән бар екен. Соның 200-ден астам әннің болғанының өзі біздің мына қатысушыларымызға үлкен ізденістің талап ететіндігі анық. Өздеріңізге сөз кезегін берейік. Дайындыққа қанша уақыт жұмсадыңыздар? Елжас мырза. Мен енді өзім әзірге әлі сазгермін деп айта алмаймын, есептемеймін. Жаспыз, осы Донелли ағаларымыз сияқты, Әділбек ағаларымыз сияқты артынан ізін басқан жайлап енді-енді шығарып жүрген композиторлардың біріміз деп айта аламын. Осы күнге дейін 40 шақты бір ән шығарған болармыз. Осы Қадыр ағамыздың өлеңіне ән жазу байқауы өтеді дегенде мен жұмыс бабы мен Астана қаласында болғанмын. Бір ай көлемінде естідім ғой. Бірақ та кішкене жүрексінгеніміздер аз. Енді Қадыр ағамыздың өлеңін ән жазу оңай емес қой. Жауапкершілік қой үлкен. Әрине. Осы 40 шақты ән жазған екен. Соның барлығы жаңа ойлап отырсам, барлығы махаббат тақырыбында екен. Сол себепті өзіме жақын махаббат тақырыбы болды. Қадыр ағамыздың, атамыздың өлеңдерін оқып, ішінде егер де мен өзіңе жолықпасам деген бір тамаша өлең ұнап қалды. Бар арманың өмірі қамықпасаң, махаббатқа ұдайы болыпмасаң, әйел заты жөнінде не ойларым егер де мен өзіңе жолықпасам деп келеді екен. Осы өлең жолдары қатты ұнап, осы өлеңдеріне ән жазуды ойладым. Бір ай көлемінде дайындалып шығардық. Кейін бұл байқауға мен өзім емес, өмірдегі, өнердегі өзім бауырым, досым Ислам Мұрат қатысып, арнайы жүлдеге ие болдық. Керемет, рахмет. Әділбек аға, сөз кезегін өзіңізге берейік. Рахмет. Байқау жайында ойыңызды білейік. Енді қазақтың қадірі шынында да ол кісінің ерекшелігі басқа ақындарға қарағанда біздің өңірге байланысты емес енді. Бірақ сол қай уақытта да ол кісімен мақтанамыз. Және ол кісінің өлеңдерін оқып отырғанда жаңағы ән былай шықпауға мүмкін емес. Қысқадан нұсқа өте жаңағы тиімді жүрекке жететіндей сондай сөздермен шабыт сыйлайды. Мен енді ол кісіні көптен білем. Жаңағы алғаш рет мен ол кісінің осы 2000-ші жылы соны алғаш 2000 емес 95-ші жылы бір 60 жасы өтті ғой ол кісінің. Сонда осы біздің қазіргі орыс драма театры Островскийде өзіңде болған боларсың. Сонда өтті, сол жалын жастық деген ол уақытта енді жаңағы сол сөзіне жаңағы ән жаздым. Кейін қастарым деген сөзіне ән жаздым. Онан кейін жаңағы енді осы кешегі орындалған ән ол да сол жалпы адамгершілік енді тәрбие жөнінде өте маңызды деп ойлаймын өзім. Ағайын тірлігінде деген
Bulay onday әндердин аттары осы күнгө дейин булай эстимеппин. Бир тамада айтатын эт маган сиз агайын тирлигинде дегенде мен орнымдан шыттырып кеттим деп. Сол я ол кисинин сондай сөздөрү бар энди. Я өтө тамаша орындалды. Сол өткөндө асылжы жанагы өзүбүздүн ардыгер клубунун сол жанагы вокалдык группасы менен я эки дагыста өте жақсы халық қабылдады. Сондықтан да енді осындай хабарға жаңағы шақырған ағамызға рахмет. Қандай айтқан мен біздің көрген түйгені көп. Соны айта берсек, сонау Норвегиядан бастап енді сондықтан бұл конкурсты да жаңағы өте жақсы жоғарғы деңгейде өтті деп өзім есептеймін. Өйткені жаңағы жастар енді қандай айтқанмен біздер көптен жазып келатырмыз ғой. Біздер де былай бала болып өстік, алғашқандарымыз жаңағы іншек айтқандай басталды. Бірақ кейін енді қазір зейнеткер жасындамыз, бірақ енді жаңағы ағамыздың сондай өлеңдерін көріп отырғанда сол жаман дегенде бір сөзіне ән жаздым. Енді бір қысқаша ол кісімен сұхбаттасқанымды Донел ағамыз айтып жатыр ғой, осы көп кісіге әлгі ән жазбайды деп. Ол жазбауды сол дұрыс болар. Енді 200 әннің тек ән бағытында жаңағы ол кісінің жаңағы драмалары басқаға жаңағы уақыттары біраз кетеді ғой. Сол ән жазуға дегенде енді сол сөзімді тастамай сол бір екі үш әннен кейін бір ауылға барып сонау осы 55 жасымда ма екен 60 жасымда ма екен 60 жасымда ғой деймін, сол барып келіп 55 жасымда соған ауылға барып енді қыстың кезі сол өзім осы ақпан айында дүниеге келгем, соған ауылға барып келдім. Осындай марапаттап жатыр жаңағы иығымызға енді шапан жауып жатыр деп ағамызға айтып сол кезде былай алып қарасам кейін ойлаймын ғой, соны ауылға барып келдім, осы ауыл туралы бір жаңағы музыка шығып жатыр, соған текст жазып берсеңіз аға деп өтініш жасағам. Әділбекжан, мен қазір бұрынғыдай емеспін, жаңағы карандашпен жазам, шалқамнан жатып тағы осылай айтқан кезі болды. Сонан обалың керек, бір екі күнде хабарлас, жаңағы мен айтып жатырмын ғой осылай осылай ауылға бардым деп. Былай алып қарасам кейін ойлаймын, ол кісі деген енді 75 жасқа толып кеткен ол кезде, мен жаңағы 55-ке келгенде. Сол жастықтың бір жаңағы жалын жастық деген ән сияқты, жастықтың сол кісіге жаңағыдай мемлекеттік сыйлықтың лауреаты енді белгілі ақын сол кісіге өтініш жасауымда бір жағынан дұрыс болған сияқты. Қазір ойлаймын, ана кісіге қалай батылым барып қолқаша ән жазыңыз деп өтініш жасаудың өзі. Сол бірақ ол кісі жазып берді мынандай деп: басынан сипар баланың бүгінде мен де ағамын, гүлдерің түгіл шөнгенді сағынар менің табаным, ауылды еске алыңдар, анаң бар онда шалың бар, сағына білер ұл болса сарғая күтер елің бар деп. Қандай сөздер! Ауасымен емделер ауылға нең бар тең келер, келіндер тұрар иіліп құшағын жайып жеңгелер деп сондай жазып бір ол кісіге. Енді жатқан жері жарық болсын. Әлі де ол кісіні екінші өмірі біздің енді облыста емес, жалпы оны насихаттап жүрген осы жаңағы жастарымыз біздің жақсы жазатын жаңағы Ербол ініміз де бәрі де өздерінің сондай алған жүлделері лайық деп есептеймін. Мен де сол жаңағы інім айтқан сол арнайы жүлденің иесімін. Рахмет сондықтан жюри мүшелеріне де, жалпы сол конкурстың өткеніне мен қатты ризашылығымды білдіремін.
Ага жаңа Дөнел ағамыз айтып жатыр ғой, қадір шығармаларына саз жазу ол үлкен жауапкершілік. Иә. Осы ауыр жауапкершіліктің жүгін абыроймен атқарып жүрген жандардың бірі өзіңіз ғой. Ал жастардың ішінен, жаңа ән жазып жатқан жандардың ішінен қайсы көңіліңізден шықты? Енді жаңағы Ербол ол жаңағы LED экранмен де өзі жаңағы образын бәрін прямо жаңағы тек қана текстпен ән емес жаңағы солай келтірді. Ол да енді бір жаңағы преимущество дейміз ғой, әнге жаңағы образын беру мақсатында. Сосын жаңағы Ерланбет екінші өзі аранжировка жасаған, өзі жаңағы кішкене денсаулығының жаңағы кішкене несіне қарамай сондай ортаның сәні болып жүре берсін. Әлі де ол інімізге жалпы жігіттердің оның ішінде енді Нұрлан Неғметов деген өзіміздің замандасымыз бар, жаңағы айтқан Еркін Нұрымбетовтің де жас келеңнің де жақсы әндері. Сондықтан енді жастардың бәрін айту мүмкін емес. Сондықтан мен өте ризамын жастардың сондай көрініп жатқанына. Керемет, аға, рахмет. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқанын еске саламыз. Бүгінгі студия меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса, 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Ал біз кезекті Таңшолпаннан тарту айдарына береміз. Телеарна қосулы болсын. Алаштың айтулы үш бәйтерегі Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин және Ілияс Жансүгіровтің туғанына 130 жыл. Сөз зергерлерінің шығармалары қазақ әдебиетінің асыл қазынасы. Елді білім ғылымға шақырған қарымды қаламгерлер бостандық үшін күресіп, өшпес із қалдырды. 44 жастарында ұлт үшін, халық үшін, әдебиет үшін қаншама еңбектер беріп кетті. Қаншама шығармашылық еңбектер және де қоғамдық саяси еңбектер атқарды. Мысалы, үлкен-үлкен елдік жүкті көтеріп өткен азаматтар бізге бала күнімізде Сәкен Бейімбет Ілиясты үлгі қылатын, әлі күнге де қазіргі жастарға да солар үлгі деп ойлаймын. Қазақтан шыққан тұңғыш академик, даңқты геолог ғалым Қаныш Сәтбаевтың туғанына 125 жыл толады. Ғалымның геологиядан бөлек мәдениет пен тарих саласына сіңірген еңбегі ерен. Біртуар тұлға Ұлытау жеріндегі археологиялық ескерткіштерді зерттеп, көптеген этнографиялық жәдігер тапқан. Қазақ кинематографиясының майталманы, режиссер, актер, халық әртісі Шәкен Аймановтың туғанына да биыл 110 жыл. Өнер саңлағының махаббат дастаны, біздің сүйікті дәрігер, алдар көсе, атамекен, тақиялы періште сынды фильмдері қазақ кино өнеріндегі өміршең туындылар. Сол заманда жасаған қазақ киносын мерейін өсірген қазақ киносын сол Совет одағындағы барлық республикалармен терезесін тең қылған дүниелер. Өзі қандай өнерпаз дарынды адам еді. Биыл көрнекті жазушы Бердібек Соқпақбаевтың туғанына 100 жыл. Балалар әдебиетінің классигін көпшілік «Менің атым Қожа» повес арқылы жақсы білет. Туынды 1957 жылы жазылып, 1963 жылы фильм ретінде көрерменге жол тартты. Сондай ақ француздың әйгілі Кан фестивалінде балаларға арналған ең үздік шетел фильмі номинациясын жеңіп алғаны белгілі. Биыл Бердібек Соқпақбаевтың ғасырлық мерейтойы халықаралық деңгейде аталып өтпек. ЮНЕСКО бас конференциясының 42-ші сессиясында ЮНЕСКО-ның атаулы күндері тізбесіне 2024 жылы жазушы Бердібек Соқпақбаевтың және 2025 жылы әйгілі композитор күйші Нұрғиса Тілендиевтің 100 жылдығын енгізу туралы Қазақстанның ұсынысы қолдау тапты. Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия, Түркменстан және Өзбекстанның Диуани Лұғат әт-Түрк атты түркі тілдерінің тұңғыш энциклопедиялық сөздігінің 950 жылдығын атап өту туралы бірлескен ұсынысы да қабылданды. Қазақ өнерінің жауқары Қыз Жібек операсының сахналанғанына 90 жыл. Еліміздің кәсіби опера тарихы осы туындыдан бастау алғаны мәлім. 1934 жылдан бері аталмыш шығарма алуан жанрда сахналанды. Мәні терең еңбек әлі де көрерменнің қызығушылығын тудырып келеді.
Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі өзіміздің одан әрі жалғастырады. WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен хабарламаларды оқи өтейін. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасының қонақтары. Белгілі сазгер, композитор Сүлейменов Әділбек Насекенұлы Асыләже вокалдық тобы музыкалық жетекшісі ретінде ерекше құрмет тұтады. Белгілі әншілер орындап жүрген әндерімен қатар біздің де топ композитордың әндерінен құралақан емес. Екі дауыста, үш дауыста орындап, Ақтөбе, Алматы қалаларында өткен республикалық сайыстарда жүлделі орындардан көрінді. Облыстық бұлбұл бағы байқауына Асыл Әже вокалдық тобы қатысып, екі дауыста орындаған Қадыр Мырзалиннің сөзіне жазылған Ағайын тірлігінде әні қазылардың шешімімен баш арнаулы жүлдеге ие болды. Бірақ қазір ғана айтылмай қалды. Облыстағы ең белгілі композиторлардың бірі болғандықтан атының жоғары дәрежеде аталып тұруын қалаймыз. Болашақта әсерлі әндер шыға берсін. Шабыт, денсаулық тілейміз. Отбасына амандық, немере жиендері мен Венера екеуі аман болсын. Асыл Әже вокалдық тобының жетекшісі Арстанова Жаңлай деп бізге көрерменіміз өзінің ыстық тілегін жолдаған екен. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия меймандарына қояр сұрағым бар еді. Сазгерлер шабытты қайдан алады деп біздің көрерменіміз сұрағын жолдаған екен. Өнеділаға өзіңіз бастап көрерменнің сұрағына жауап берсеңіз. Мен ана бірінші сұраққа айтқым келеді. Адекеңнің жаңағы шартты орындамағандардың бірі Әділбек. Себебі ана аранжировкасы шықты ғой. Сол әйтпесе ол жүлделі орынға шығу әбден мүмкін ғой. Түсінемін. А бұлар жаңағы Баян мен Сүйемелдедің Күләш Қуанышқалиева домбырамен шықты. Әділбек Сүлейменов вокальный группамен Баянмен шықты. Олар егер аранжировка жасап келсе, бұлар жүлделі орынға таласатын әндер болу әбден мүмкін еді. Талай осал дүние шығу мүмкін емес қой. Жастар алсын деді ме? Иә, жастар алған дұрыс қой. Көрдіңіз ба, ана шартты сақтамаған сондықтан жаңағы ол жаңағы жазып сұрап отқан адамдар. Көрерменнің сауалына сәл кешірек жауап береміз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жауап бере кетейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Мынау Құрманның Талдықұдық совхозынан Алтай деген ағаңыз деп. Біз сізді естіп тұрмыз, айта беріңіз. Ана бүгінгі қажымып кезінде біздегі бір әсем қарындасымызға арнап өлең шығарып еді. Оның тартысын айтар ма едім? Жоқ, мен қарындасымызға арнап ән жазып едім. Мен келіп шығып. Қандай ән екен? Клуб меңгеру. Әсем қарындасымызға деген секілді. Әсем? Жоқ, ондай әнім жоқ. Ондай әнім жоқ. Жоқ, жалпы қыздарға жазған әндер болады ғой енді. Жоқ, қыздарға көп қой. Оның қайсысын айтып отқанын кім біледі? Көрерменіміз байланыста ма екен? Иә, иә. Қандай әнді айтып тұрсыз? Бізде Забельский клуб болды. Мен ол кезде инженер болып істеп жүрдім. Сол өлең шығарып, Бекқали деген директорымыз болды. Сол Завещий клуб содан Оралға көшіп кетті. Кім? Өлең шығардым деп бір концерт бергеніңіз бар еді. Аты кім аты? Тұқпалып отырмын, Завещий клуб болып 80-ші жылдардың аяғында. Ой, 45 жыл. Есімде жоқ. Жоқ, менен біреуге арнап ән шығарам, мен осы былтыр ғана бір кісіге арнап бір ән шығардым дедің болар. Ол ән ағамыздың есінде қалмаған сияқты. Ол кімді айтады? Ұлдай Сариевна. Жоқ, ол сөзін жазған. Ол оған арнаған емес қой. Ұлдайдың өлеңіне ұлдай егер сол кісіні шатастырып тұрған болар ма? Иә, солай ба. Оған арнаған емес. Ұлдайдың біреуге арнаған өлеңіне ән шығарғанын бір емес, ана жауап беру уақыт деген ол да Ұлдай Сариеваның сөзі. Екеуміз мәңгі бақи қосылмаймыз екеуміз, Ұлдай Сария. Бірақ енді ол кісі Заведующий клуб болды ма, болмады ма, оны мен білмеймін. Бірақ ол оған арнаған емес, оның біреуге арнаған ән, мен өлеңін ән қылып шығарып тұрмын ғой. Қате түсінген ғой. Біздің көрерменіміз шатысқан болар онда. Құрметті көрермен, хабарласқаныңызға көп алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымызды одан әрі жалғай отырайық, біздің әлеуметтік желіге келіп түскен сұрақтарға жауап бере отырайық. Шабытты қайдан аласыздар деген сұрақ келді. Жоқ, шабыт енді мен айтып кеттім ғой, Қадыр ағамыздың сөздері. Өлеңін оқыған кезде шабыт келді.
Демек, ақындардан жазылған керемет әндеріне қарап сіздерге шабыт келеді. Өлеңнен де келеді шабыт, өмірден де келеді шабыт. Жақсы күйде де кейде кейде қиналған кезде де әуен туады. Ол түрлі оның себептері. Кейде аяқ астынан келеді, кейде біраз толғанасың мысалы. Кейде қолында бар өлеңге мен мысалы мына Хатимолла Бердіғалиевтің өлеңіне шығарған әнім бар, алдымдан қалқам кезіктің деген. 12 жылдан кейін шықты. 15 минутта шыққанда әндерім бар. Соны қайтып білуге болады, қайдан келетін. Ол өлеңнің нашарлығынан деп, сол ана жауапкершілікпен қарадық. Бірнеше талай-талай ол өлеңге келгенмін, талай қарағанмын. Мына жағынан да, мына жағынан да. Ал соған лайықты әуен келмей қойды мысалы. 12 жылдан кейін шықты. Қазір айтып жүрмін. Дегенмен керемет туынды шықты ғой 12 жылдан кейін. Рахмет. Елжас мырза, өзіңізді де сұхбатқа тарта отырайық. Шығармашылығыңыздағы жаңалықтармен бөлісе отырайық. Құсыма айттың. Осылай трассаға түсіп кетесің. Әлеуметтік желіде кең қаралым жинайтын белсенді оқырмандары бар әншіміз. Шабыт енді мен өзім жаңағылар айтып кетті ғой. Арнайы бір осындан қарайып шабыт аламын дейтін нәрсе жоқ. Көңілке жаңағы Донедла ағамыз айтқандай, көңілке керемет кезде әдемі әндер шығып қалады, кейде мұңайып келе жатқанда бір лирикалар шығады деген сияқты ғой. Там бір әдемі бір өлең оқып қалсаң, өзіңе ұнап қалса сол уақытта да шығады. Тап солай жаңағыдай 5 минутта шыққан әндері бар, немесе 5 сағатта, 5 күнде шығады, 5 жылда шығады жаңағы Донедламыз айтып отыр ғой. Сол сияқты шабыттар әртүрлі уақытта шығады. Шығармашылық. Шығармашылық жандар әр нәрседен әдемілікті көруге ұмтылып тұрады ғой. Шығармашылығымыз енді жаймен деп аяқ басып жатыр. Әндеріміз бар, шығарайын деп жатқан алда. Сол шығармашылығымызбен жеке шығармашылық айналысып отырмыз. Сіздердің орындауыңыздағы сағыныш әні, ескі ән, жаңа өңмен көрерменге ұсынылған ән өте кең қаралым жинап, оқырмандардың, желідегі жандардың жақсы тілегіне ие болып жатыр. Осы жайында айтсаңыз. Талғат Атшыбаевтың «Сағыныш» деген әніне Әділ Ахметов деген бауырымыз екеміз домбырамен қос дауыста шырқап көргенбіз. Өте әдемі ән, өзімізге қатты ұнайтын ән еді. Сол әнді домбырамен басып, мод видео дейміз ғой қазір тілмен айтқанда, сондай видео түсіріп интернет желімізге салғанбыз. Иә, жақсы қабылдап жатыр. Өзімізге ұнаған әнді өзіміз шығарамыз, сөйтіп таратамыз да халыққа. Жаман емес, жақсы қабылдады халық. Мод видео, кавер деген жанрлар қазір біздің жастардың арасында кеңінен танымал болып жатыр ғой. Оған өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Жақсы, иә, қазір танылуға бірден бір себеп кавер, мод видео түсіріп, сөйтіп танылып жатыр ғой қазір. Бұрынғыдай клип түсіруді қазір қойып келе жатқан сияқты. Кішігірім бір минуттан аспайтындай қылып, шағындап Инстаграмға, TikTok желілеріне сөйтіп салады ғой. Сондай мен жұмыс бастауды ойлап, жоспарлап жатырмыз әндерімізге кавер түсіруді. Өлеңге, әнге өзі сұранып тұрады деген сөз бар ғой, сұранып тұратын өлең, әнге сұранып тұратын өлеңдер болады деген сияқты, оның шындығы бар. Кейде мысалы жаңа әдекең айтты ғой, өлең оқыған кезде сол ойда шығатын әндер бар, мысалы шабыт беретін өлеңдер бар. Тап сол өлеңге шығармасаң да сол өлең талпыныс береді келесі өлеңізде. Өлең іздейміз ғой біз көбіне. Мысалы, ол жайдан жай емес қой. Мен мысалы «Айлы түн» деген әнім бар, оны мен білмегендіктен шығардым оны. Өлең, сол өлең әнге сұранып тұрғандығының бір жаңағы дәлел шығар. Оған менен бұрын Илья Жақанов ағамыз да шығарған, Әсет Бейсеуов ағамыз да, атақты композиторлар сол текстке Сағынғали Сейітовтің «Айлы түнінде» менен бұрын әлдеқашан ән шығарып қойған екен. Ол кейінде тағы оған әндер шықпаса кім кепіл? Ана әндердің бар екенін білмегеннен кейін, бірақ ол сол әнге сұранып тұрған өлеңдер сөйтіп өзі бірден шыға қалатын сәттері болады. Әр кезде әртүрлі болады ғой әннің шығу тарихында. Жалпы Донеділ аға, Әділбек аға, өздеріңіз енді осы саланың майталман мамандар ретінде, аға буын өкілдері ретінде қазір әлеуметтік желінің әлеуеті артып тұрған заманда жастардың ескі әндерді жаңаша леппен өмірге келіп жатқанына қалай қарайсыздар? Кавер деп айтып жатамыз. Ескі әннің қалпын бұзып алып жатқан жоқ па? Жоқ, ол әр заманның өзінің жаңа желісі бар, жаңалығы бар. Талабы. Ол, иә,
onu bildirmey, buzbay, aytsa, jaŋaşa halkka bul jaŋa bir ekinçi ömür sıylagandай sätter bolat go. Endi bul buzup alıp, onu jaŋa qının getirip jatpasa bolganı, onu jaŋa ömür jalgaskan jastar, jas auditoriya orındap jatsa jaman ba, jaqsa go. Bırak sol жерде жаңағы қадыр өлеңдерін бұзып алма деген сияқты бұл жерде де жауапкершілік пенен жасайтын болса әдемі дүниелер бар қазірде де. Өзіңіз тыңдап тұрасыз ба? Әрине. Әлібек аға, сіздің де пікірді білейік. Сол жаңағы жастардың қазір талабы енді бұрынғы біздің талапта емес, ол жөнінде де енді кейбір жерде осы жақында сонда жаңағы қағидаларды қарап отырғанда енді bir 7-8 жүрей отыр. Жаңағы Мейрамбектен бастап, бәрі бұлай қорсапалақтап, жаңағы кім марқұм жаңағы Дүйсенов Арман баламыз бетін бетін ұстап қалды, ана қалғаны бұлай соған аранжировка жасаған ғой, жаңағы кавер жасап, арасында өзінің жаңағы елдерімен сапшым кетіп қалады енді. Сол жерде алғы арман ініміз бетін басқанын көрдім мен. Бірақ енді жаңағы ана таланттың енді болашағын жаңағы сол тоқтап қалмасын деген бағытта көп былай оған акцентін берген жоқ. Бірақ ондай да мысалы қателіктер болады енді, өздеріңіз де білесіздер ғой. Ана әннің жаңағы прямо жаңағы әрі қарай алып кетеді өздерінің, ол әннің де ырғағы, бұғыны бәрі бұзылып кетеді. Ол уже басқа ой салып жіберуі де мүмкін. Ондай да жаңағы каверде енді тіп нұсқадағы ойды бұзбау керек дейсіз. Иә, бұзбау керек қой. Ол қалғаны бұрыннан ғасырлар бойы айтылып келатқан, ол әлгі сондықтан оған жаңағы жауапкершілік деген ол бірінші болу керек сияқты. Жақсы, рахмет. Аға рұқсат болса, енді мына жас буынға үлгі болып жүрген көп көрерменнің көңіл төрінен орын тауып жүрген өзіңіздің керемет әніңізге кезек берсек. Жақсы, жақсы. Енді былай жаңағы Шәмші ағамыздың өзі де әнші болмаған ғой. Бірақ енді ортада жаңағы осындай сұрағанда орындаймын. Енді жаңағы әнді халыққа, талай дастарханда да былай орындап жүрмін. Сол Қадыр ағамыздың сөзіне жазылған әнді. Сондықтан соны орындап берейін. Қадыр Мырзалиевтің сөзіне жазылған сол ағайын тірлігінде өзім орындауымды қабыл алыңыздар. Bye.
керемет аға. Қадыр шығармашылығындағы өте керемет өлеңдердің бірі, әндердің бірі деп айтыламыз. Осындай қадыр шығармашылығын кеңінен насихаттап жүрген өңіріміздегі қадыр орталығы, осы байқаудың да ұйымдастырушылары, осы орталықтың алдағы жоспарларын білсек. Жалпы қадыр жобасы алдағы келе жатырған қадыр ақынның 90 жылдық мерейтойына арналған бастау ретінде басталды. Жалпы осы жоба аяқталғаннан кейін жаңағы біз 6 бірдей не өткіздік қой байқауымызды. Сол бізде қорытынды кеш болды, үлкен гала концерт өткіздік. Осы әрбір байқаудың жүлдегерлерін шақырып, жаңағы бізде жаңа сурет байқауы өтті, ой орманы деген жаңа қара сөздерін оқушылар арасында көптеген оқушылар тартылды. Осылардың барлығын жүлдегерлерін шақыртып, үлкен қорытынды кеш гал концертіміз жаңағы өтті. Алдағы уақытта біз жұмысымыз бұлмен аяқталмайды. Деректі фильм бізде түсіріліп, сол жарыққа шықты. Арғарыта енді 90 жылдыққа мерейтойына арғарыта бізде жаңағы жұмыстар өз жалғасын табуда. Алда да үлкен жұмыстар күтіп тұр. Бұл мен тоқтамаймыз. Сондықтан да тек алда көретіндеріңіз әлі жаңалықтар деп айтайын. Керемет, рахмет. Осы Қадыр ақынның шығармашылығын насихаттаудағы еңбектеріңізге толағай табыстар тілейміз. Студиямызға келгендеріңізге көп-көп алғысымызды білдіреміз. Шабыттарыңыз шыңдала берсін. Жаңа туындыларыңыз көрерменнің көңіл төрінен орын табар, туындыларыңыз толастамасын деген игі тілегімізді жолдаймыз. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.